Құрметті қыздар, бизнес серіктестер, Күләш ханым, Қарлығаш ханым, Құралай ханым, Маржан ханым, мына бүгінгі сіздердің марапаттау күндеріңіз құтты болсын, еңбектеріңіз жемісті болсын, бұл тек қана басы болсын. Біздердің үлкен қойған мақсатымыз бар. Компанияның болашағы зор, үмітіміз зор сіздерден де, біздің де сіздерден, сіздердің де біздерден. Сол мақсатымызға бір үлкен орта болып, мақсатымыз бір, арманымыз бір бәріміздің. Бұл жүйелі маркетингтің бір жақсысы, маған ұнайтыны, жұмыс істедің рахаттанып, еңбегіңнің жемісін рахаттанып бөлісіп, көңіліңді көтеріп, бір үлкен орта ғой бұл деген. Сондай біздердің орталарымыз, сіздердің де орталарыңыз көбейе берсін, командаңыз көбейе берсін, үлкен жетекші болыңыздар, басшы болыңыздар, тек қана компанияның алдыңғы қатарларында көріне беріңіздер. Сіздердің қуаныштарыңызға мен өте қатты сырттарыңыздан қарап, марапатталғанда сіздермен бірге өзім де жүйелі маркетингте сіздер сияқты бизнес серіктес болғанмын. Сол өзімнің бизнес серіктес болғандағы өмірім көз алдыма келіп, кәдімгідей қуанып отырмын. Құтты болсын, берекелі болсын табыстарыңыз.